Ақтөбе өңірі болашақ колледжінің қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәні оқытушысы Жакаева Гүлзира Баженовна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Мұқан Иманжановтың алғашқы айлар повесі. Мақсаты Мұқан Иманжановтың өмірі мен шығармашылығына шолу, алғашқы айлар повесі арқылы ұстаз бен оқушы арасындағы сыйластықты дамыту, адамгершілік қасиеттерін қалыптастыру. Мұқан Иманжанов балалар әдебиетінің дамуына мол үлес қосқан жазушы. Оның қаламынан заман шындығын бейнелеген, әлеуметтік моральдық мәселелерге назар аударған бірталай әңгіме, повестер туындады. Балалар мен жасөспірімдер, жастар әдебиеті мамандарының аз кезінде жаңа есімдерді шығаруға, әдебиетіміздің кешеуілдеп жатқан саласына көп күш-жігерін жұмсады. Мұқан Иманжановтың өміріне шолу жасап өтсек, 1916 жылы Қарағанды облысы Жезді ауданында дүниеге келген. 1935-38 жылдар аралығында Алматы қаласындағы есеп-санақ техникумында экономикалық білім алады. 1938-41 жылдары Республикалық телерадио хабарлар тарату комитетінде қызмет атқарады. Сонымен қатар 1942-49 жылдар аралығында Социалистік Қазақстан, яғни қазіргі Егемен Қазақстан газетінде әдеби қызметкер болып еңбек жолын бастайды. 1949-58 жылдар аралығында қазақ балаларының сүйікті басылымына айналған «Пионер», қазіргі Ақжелкен журналында білім меңгерушісі болады. Жазушы 1958 жылы дүниеден өтеді. Шығармалары 1948 жылы «Жастық» жинағы шығармасы жарық көреді. Сонымен қатар 1956 жылы «Тыңдағылар» жинағы, 1957 жылы «Таныс қыз» жинағы, 1957 жылы «Сөнген шала» сатиралық комедиясы, сонымен қатар қайтыс болғаннан кейін «Көк белес», аяқталмаған романы және «Менің махаббатым» пьесалар жинағы 1960 жылы баспадан басылып шығады. Мұқан Иманжановтың қазақ оқырман қауымы арасында кеңінен танылып, жазушы есімін әйгілі еткен алғашқы айлар хикаяты мектептегі оқу-тәрбие тақырыбына арналған. Негізгі нысаны гуманизмді ардақтау, адамның ұлылығы, тазалығы, өз мақсатына беріктігі, рухани адамгершілік қасиеттерін мадақтау, екінші жағынан осы асыл қасиеттерді өнеге етіп, бала жастан осыған тәрбиелеуді көздеу. Алғашқы айлар повесінің идеясы, алғашқы айлар повесіндегі басты тұлға Жақыпбек, мектеп мұғалімі қандай болу керек деген талапқа жауап бергендей. Жақыпбек оқушылардың әрқайсысымен жақындасып, бала мен мұғалім арасындағы сенімсіздіктің жігін жойып, тіл табыса білу, қияңқы баланы тәрбиелеуде бірден-бір дұрыс жол екенін дәлелдейді. Соғыстан кейін енді еш жиып, еңсесін көтеруге бет алған еліміздің күн тәртібінде тұрған көкейкесті мәселелерді көтеруге күш жұмсайды. Повесте ауылдық жердегі мектеп өмірі, мұғалімдер, ұжымның сан алуан жұмыстары, оқушылардың мінез-құлықтары, іс-әрекеттер, адамдар арасындағы қарым-қатынастар шынайы әрі терең суреттеледі. Мектеп өмірі, оқу мен еңбекті ұштастыру мәселесі, мұғалімдердің ауыр да абыройлы еңбегі шебер бейнеленеді. Балалардың арман мақсаты, отансүйгіштігі, еңбекқорлығы, көпшілдігі, турашыл адалдығы әрі нанымды, әрі тапқырлықпен тартымды суреттеледі. Студенттер инсерт әдісін алатын болсақ, алғашқы айлар повесінің кейіпкерлеріне мінездеме береміз. Дәптерлеріңізге жазып алуларыңызға болады. Білімді де жігерлі жас мұғалім Жақыпбек бүкіл оқу-тәрбие мәселесін өмірмен,
өндіріспен байланыстыра жүргізу мәселесін көтереді және сол мақсат мұратын жүзеге асыру жолында бар күш-жігерін салып аянбай күреседі. Мектеп директоры Күдері Қадыров бір сарынды оқу машығымен жүрген басшы. Оқушылар Саппар, Сейтен, Бектай осы үш оқушының қимыл іс-әрекеттері арқылы жазушы мектептегі оқушылардың өмірінің қызықты сәттерін суреттейді. Яғни әр оқушының бойында әртүрлі қасиеттер табылады. Тарих пәнінің мұғалімі Батырбай Жауынбаев жаңалық іздемейтін, жан қинауға құлықсыз жан. Бану Бектұрсынова биолог, мұғалім қыз. Әсима тәжірибеден өтуге келген студент. Студенттер повесті Білім Лент сайтынан толықтай тыңдай аласыздар. Енді тапсырмаларға кезек берейік. Бірінші тапсырмада мәліметтер: Керей колхоз парторгі, Баймұрат бригадир, Күдері мектеп директоры, Бану кітапханашы. Осы айтылған мәліметтер дұрыс па, бұрыс па, соны орындайық. Сонымен қатар екінші тапсырма, яғни сәйкестендіріңіздер. Керей, Әсима, Батырбай, Жақыпбек, Күдері бұл кейіпкерлер. Енді келесі жолында адамның мінезі: адал, ақылды, өсекшіл, жалақор, жаңашыл. Қай кейіпкерлер осы мінезге лайық? Соны сәйкестендіреміз. Келесі тапсырма 9 сұрақтан тұратын тест тапсырмалары. Яғни Мұқан Иманжановтың Алғашқы айлар повесінің басты кейіпкерін көрсетіңіздер, Жақыпбектің оқыту жүйесіне әкелген жаңалығын көрсетіңіздер, повестегі оқиға орнын белгілеңіздер, Жақыпбектің идеясын қолдаған адамды атаңыздар, шығармада әділдігімен көрінетін кейіпкерді белгілеңіздер, сапарға тән мінезді сипаттап көрсетіңіздер, сонымен қатар Жақыпбектің сүйген қызы кім екенін көрсетіңіздер. Жарқынға тән мінездеме белгілеңіздер. Шығарманың соңы қалай аяқталатынын көрсетіңіздер. Енді сабақтың бекіту сұрақтарына келетін болсам, келесі сабақта еркін микрофон әдісі арқылы повесте қай кезеңдегі өмір шындығы суреттеледі, негізгі кейіпкер Жақыпбек өз ортасына әсер ете алды ма, неліктен? Повесті оқу барысында оқушылар өміріне назар аударыңдар. Осы сұрақтың төңірегінде ізденіп келіңіздер. Сонымен қатар кері байланысымыз электронды хабарлама. Үйге тапсырма: Алғашқы айлар повесінің жетістіктері мен кемшіліктері туралы сұхбат жасаңыздар.